Қала мектептерінде сенім бұрышы авторлық жобасы іске қосылды. QR-код арқылы жұмыс істейтін бағдарлама оқушылар арасындағы буллинг фактілерін анықтауға арналған. Сенім бұрышы қораптарының электронды форматы Алматы қаласы прокуратурасы мен білім басқармасының бірлесуінің арқасында 200-ге жуық мектеппен 50-ге жуық колледжге енгізіліпті. Жоба ауқымын кеңейту үшін алдағы уақытта бағдарлама құзырлы министрлікке ұсынылмақ. Біз қазір қоғамда білеміз, буллинг дейтін нәрсе белең алып тұр. Осы буллингтің алдын алуға, оқушыларға өте көмегін тигізетін бұл жоба. Мысалға бала біреуден зардап шекті ме, оны ата-анасына да айтуға, немесе сыныптастарынан оқиғаның қайталануынан қорқуы мүмкін. Қорқатын болса, сол анонимді түрде QR-кодқа өзінің хабарламасын қалдырады. Сол хабарлама арқылы біз дереу шара қолданамыз.